6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Бұл жерден өттім бе? Қызық. Шаршадым. Оны жеуге бола ма? Қазір бәрін біліп аламын. Орман – табиғаттың маңызды бөлшегі. Өкінішке орай, кей ормандар осы уақытқа дейін жетпей жойылып кеткен. Жер бетіндегі ең үлкен қылқан жапырақты орман – тайга деп аталады. Тайганы жұрт жердің өкпесі деп те атайды. Көп ағаш бірігіп, орманға айналады. Ормандар қылқан жапырақты, майда жапырақты, аралас және үлкен жапырақты болып бөлінеді. Қылқан жапырақтарға шырша, қарағай, самырсын секілді ағаштар жатады. Ал ұсақ жапырақты ағаштарға қайын, қарағаш, терек, үйеңкі секілді ағаштар жатады. Манга, пальма секілді тропикалық ағаштар үлкен жапырақты болып саналады. Орманда ағаштардан бөлек әр түрлі бұталар, шөптер, саңырауқұлақтар өседі. Орманда жеміс жидектер де көп өседі, бірақ олардың кейбірі жеуге жарамсыз. Жеуге жарамды жемістерді ажырату үшін оларды құмырсқа илеуіне тастап, қайсын жейтінін бақылау керек. Орман тек өсімдік пен ағаштардың мекені емес, түрлі жануарлар мен жәндіктердің тіршілік ортасы. Орман ішінде адасып кету оп-оңай. Биік ағаштардан күннің көзі дұрыс көрінбейтіндіктен, солтүстік пен оңтүстікті ажырату қиын болады. Ондай жағдайларға тап болсаң, алдымен ағаш бетіне өскен мүкке қарау керек. Мүк ағаштың оңтүстік бетінде көбірек өседі. Және ағаш бұтақтары да оңтүстік жағында барынша мол әрі жасыл болады. Ең дұрысы, орманды оны жақсы білетін адаммен немесе арнайы компаспен аралаған жөн. Орман – табиғат байлығы. Оны аялайық, қорғайық. Демек, олы емес. Енді үйді қайдан таптым? Айтпақшы, менде карта мен компас бар емес пе? Мына жазулар неге теріс тұр? Ой,
Екенді дұрыс болды. Таптым. Үй мына жақта.